14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Армысыздар, эфирде қаржы әлемі бағдарламасы. Бүгін біз әулиеата жастары тұрғын үй бағдарламасы жайында айтатын боламыз. Ендеше арнадан алыстамай, бізбен бірге болыңыздар. Алдымен бағдарламаның шарттарына тоқталсақ. Бағдарламаның шарттары. Қарыздың ең жоғарғы сомасы 15 миллион теңге. Пайыздық мөлшерлеме 5%. Бастапқы жарна 5%. Несие беру уақыты 19 жылға дейін. Бұдан бөлек үй алушыларға қандай талаптар қойылады? Мамандарға сөз берейік. Елден бастап, әулиеата жастары тұрғын үй бағдарламасы аясында өтінімдерді қабылдау басталды. Өтінімдер электронды нысанда Е-Жамбыл порталы арқылы қабылдануда. Жалпы ағымдағы жылы аталған бағдарлама аясында 140 жасты тұрғын үймен қамту жоспарланып отыр. Бұл деген өткен жылмен салыстырған кезде едәуір жоғары. Былтырғы жылы аталған бағдарлама аясында 40 жас баспаналы болған, жергілікті бюджет есебінен 500 миллион теңге бөлінген болатын. Ағымдағы жылы ол сома 2 миллиардқа өсіп отыр. Бұл жерде 2 миллиардтың 1 миллиарды облыстық бюджеттен, қалған 1 миллиарды Отбасы банк акционерлік қоғамы тарапынан бөлінді. Өтінімдерді қабылдау 10 күн бойы жалғасады. Шарттарының бірі бағдарлама аясында қатысушының және егер заңды неке болған жағдайда жұбайының аттарында соңғы 5 жылда үй болмауы тиіс. Егер ол үй тіркелген жағдайда ол бағдарлама қатысушысы бола алмайды. Өтінім қабылданып болған соң 30 жұмыс күн ішінде қабылданған өтінімдерді іріктеу жүргізіледі. Іріктеуді арнайы құрылған комиссия жүзеге асырады. Іріктеу нәтижесі бойынша жоғары бал алғандар және ары қарай құжаттары дұрыс болып табылған азаматтар жолдама алып банкке барады. Осы Жамбыл облысының жастарына, яғни 35 жасқа дейінгі, 35 жасты қоса алғанда азаматтар қатыса алады. Бағдарламаға келесі қызмет саласында жұмыс істейтіндер қатыса алады. Техникалық, әкімшілді персоналды және мемлекеттік қызметкерлерді қоспағанда денсаулық сақтау саласындағы қызметкерлер, білім беру саласында жұмыс істейтіндер, мәдениет саласының мамандары, спорт саласы, дін саласындағылар және ең соңғысы журналистика саласындағы қызметкерлер. Айта кетейік, бұл қызметкерлердің барлығы Жамбыл облысында еңбек етуі тиіс. Және кем дегенде 6 ай мерзімде жұмыс өтілі болуы керек. 6 салада қызмет ететін азаматтар көрсетілген бағдарлама аясына қатысушы ретінде ол спорт саласы, мәдениет, білім саласы, медицина, дін мәселелері жағынан осы сала қызметкерлері қатысады. Өткен жылғымен салыстырғанда бір сала қосылып отыр бұл жерде. Дін проблемаларын зерттеу орталығын қызметкерлерін қостық ағымдағы жылы. Бұл жерде жеке кәсіпте жүрген және де өз ісімен айналысып жүрген жастар бұл бағдарлама аясында әзірге тұрғын үймен қамтылмайды. Себебі бұл жұмыс істейтін жастарға арналған. Алдағы уақытта бөлінген қаржының сомасына қарай егер кеңейетін болса, біз ол мүмкіндіктерді де қарастыратын боламыз. Қазіргі таңда бөлінген соманың шектеулігіне байланысты осындай бір нелер бар. Жекелеген салаларға ғана беріліп отыр. Үйдің бағасына қойылған шектеу жоқ, бірақтан несиелендірудің максималды сомасы 15 миллион теңге. Егер де қатысушы өзі қалаған үйі 15 миллионнан жоғарғы сома болып тұрса, онда үстіндегі айырмашылығын өз тарапынан төлеуге мәжбүр болады. Бағдарлама аясында келіп түскен өтінімдерді арнайы құрылған комиссия қарастырады. Комиссия құрамында 9 адам, ол жерде қоғамдық бірлестіктердің мүшелері және де осы 6 негізгі қатысушы салаларға жетекшілік ететін басқарма басшылары немесе сол басқармалардан ұсынылған қызметкерлер кіріп отыр.
Бағдарламаға қатысушы өтінім берген сәтте, заңды тіркелген некесінің жай-күйі және балаларының болуы не болмауы туралы мәртебесін растайтын құжаттардың көшірмесін ұсыну арқылы бағаланады. Неғұрлым баланыз көп болса, соғұрлым ұялуға мүмкіндігіңіз көбейе түспек. Қатысушының өтінім толтыру кезеңінде заңды тіркелген некеде тұрған жылдары бойынша да балдық критерийлер бар. Бағалау екі критерий бойынша жүргізіледі, екі критерий бойынша бал беріледі. Дәлірек айтқанда, ол заңды некеде тіркелген әр жыл үшін бір балдан беріледі, және де отбасы құрамындағы әр балаға бір балдан беріледі. Өткен жылы бал беру критерийлері көбірек болған, ол жұмыс өтіліне байланысты, жинақ шотының қанша жыл жиналғандығына байланысты деген сияқты. Биылғы жылы кішкене оңтайландырып, қысқартып, бал беру жүйесін осы екі критерий ғана қалып отыр. Осы орайда ескертетін жайт, жолдама алғандар мен резервте енгізілгендердің тізімі ұпайлары ең жоғары және төменгі деңгейге қарай қалыптастырылады. Бағдарлама қатысушылары жинаған ұпай саны тең болған жағдайда сайттан өтінімді уақыт бойынша бірінші болып жіберген қатысушыға басымдылық беріледі. Бағдарламаға қатысу, бағдарлама талаптарына сәйкестігін тексеру және бағдарлама шарттары. Біріншіден, қатысушы өтінім беру процесін және электрондық цифрлық қолтаңбасы арқылы жүзеге асырады. Екіншіден, бағдарламаға қатысушы өтінім берген сәтте өзі жұмыс істейтін саланы және баспана алуды жоспарлаған елді мекенді таңдайды. Үшіншіден, қатысушы бағдарлама талаптарына сәйкес құжаттар топтамасын толық жүктеп, өтінімді жібереді, не өтінімді артқа қайтарып толықтыру енгізе алады. Төртіншіден, қатысушы өтінім беруді аяқтау сәтінде сайтқа өзі ұсынған құжаттардың талапқа сай анық және дұрыс жүктелгенін растайды. Егер бағдарлама талаптарына сәйкес келмесе, конкурстан шеттетіледіні және жалған құжаттар ұсынғаны үшін Қазақстан Республикасының заңнамасы аясында жауаптылық көзделуі мүмкін екендігі туралы және бағдарлама ұсынған өзі туралы жеке деректерді өндеуге, ақпараттық пайдалануға, үшінші тарапқа жолдауға және жариялауға рұқсат беретіні туралы хабарландырумен келіседі. Бесіншіден, комиссия қаражат көлеміне қарай құжаттарын толық ұсынған және талаптарға сәйкес келген қатысушыларға банкке жолдама береді. Алтыншыдан, қатысушы ұсынған құжаттар бағдарлама талаптарына сәйкес келмеген, немесе іріктеуге қатысу кезеңінде депозиттік жарна сомасын шығарып алған, немесе жұмыс орнын ауыстырған жағдайда өтінімі конкурстан шеттетіледі. Жеңілдетілген несиемен тұрғын үйге қол жеткізу кез келген жастың арманы. Осыны жастың бірі Әбілхайыр Сабырұлы. Ол жақындағаны шаңырақ көтерген жас отбасы. Осы 5 жылдан бері дін саласында қызмет атқарып келе жатырмын, осы Тараз қаласында. Осы керемет мүмкіндік туып жатыр. Осы Әулиеата жастары бағдарламасы бойынша, осы жастар басқармасының бастамасымен, ұйымдастыруымен керемет мүмкіндікті тудырып жатыр. Осы бағдарлама қатысып жатырмыз. Өте первоначальный взнос дейді, первоначальный сумма 5% болғанға, жалпы бізге, өзімізге, жалпы жастарға өте қолайлы. Енді қазіргі таңда жастар жұмыс тәжірибесі керек, жұмыс тәжірибесін алу үшін айлығы төмен жерлерде жұмыс істейді, сол үшін мүмкіндіктері жалпы қиын жастарға. Осындай баспаналы болу үшін бірінші, енді қазір тенденция жүріп жатыр да, үйлену керек, үйленудің алдында баспаналы болу керек деген сияқты. Сол мәселелердің бәрін ескеріп жалпы осыны ойлап жүрген жастарға өте қиын да сол жағдай. И осындай мүмкіндік тудырып отқанына жалпы алғысымды айтамын. Жаңадан үйленген, Құдай қаласа сәбилі болайын деп жатырмын. Сол мен де осы бағдарламаға қатысып, баспаналы болып, енді бақытты отбасы құрамын деген үміттемін. Өткен жылы басталған бұл бағдарламаның биылғы даму қарқыны жаман емес. Бүгінгі күннің өзінде баспаналы болғысы келген 30-ға жуық азамат өтініш білдірген. Мамандардың сөзінше бұл көрсеткіш әлі де артпақ. Себебі құжат қабылдау 10 күнге дейін жалғасатын болады. 35 жасқа дейінгі жастар болатын болса, жастар орталығында немесе әкімшіліктердің сайттары арқылы көріп, сол конкурсқа өтінішін береді.
өтінішке бергеннен кейін ол жақта жаңағы ол жақта жилищный комиссия құрылған. Сол жилищный комиссия өзінің белгіленген тәртіптеріне байланысты конкурсты өткізіп бізге тізім жібереді. Отбасы банкқа тізім жібереді. Отбасы банк сол қабылданған тізім бойынша айлық көрсеткішін растаса, сол белгіленген облыс, аудан, ауданның адамдары да қатыса алады. Сол қатысқан аудандарға біз 10 миллионға дейін несие береміз. Енді бұл жылы талап өзгерді. Бұл жылы біз жаңа келісімшартқа отырдық. Бұл келісімшарт аясында банк тарапынан 1 миллиард қаражат бөлініп отыр. Және жергілікті атқарушы орган жағынан 1 миллиард қаражат. Жалпы суммасы 2 миллиардқа жуық. Біз жастарға несиені осы жылы бастаймыз. Сол себептен жастар болатын болса, 35 жасқа дейін толған болса, атында үй болмаса, жаңағы түрлі мемлекеттік қызметкерлерде жұмыс жасайтын болса, мемлекеттік қызметтер бар, жеке компаниялар болатын болса, сол өтініш берсін. Өтініш бергеннен кейін сол конкурстан өткен жағдайда біз өткен жылғы сомасын да өзгерттік, 15 миллионға дейін несие алуға мүмкіндігі бар. Бүгінге айтарымыз осы. Келесі бағдарламада кездескенше аман сау болыңыздар.